Assalamu alaikum ardaqtağan kurmetti görürmen Nartay Aralbaylı kanalında suhbat. Bugün online suhbat. Ötken spikerimiz Almatıda ekonomist Maksat Kalıp özleriniz bilesizdir. Biz eldegi eñ mañızdı 7 suraq bar. Däl osu eñ mañızdı 7 suraq ol halktın äleumettik jağdayına, qazirgi kedeşilikke, tarşılıkka, kımbatçılıkka qatıstı. Bıraq onun barlığına naqtı sawaldarmen, naqtı mäselelermen, kim kınalı, ökümet ne istep jatır, ne bitirmey jatır, qay minister ne bildirip jatır. Bәрін анықтап айтатын боламыз. Қайырлы күн. Мақсат мырза, қайырлы күн. Ассаламу алейкум. Ең алдымен қарапайым сауалдан бастайық. Сіз 28 сағат жол жүріп Америкадан келдіңіз. Америкаға не үшін бардыңыздар және Америка қалай өмір сүріп жатыр екен? Америкаға барған себебіміз бұл бізде MBA группасы бар. Қазақ тобы өткен жылы ашылған. Сол группаның шетелдік модулін, шетелдік тағылымдаманы Американың Мичиган Стейт университетімен келісім шарт жасап, сол жақтан стратегиялық көшбасшылық дейтін пәнді оқуға барып келдік. Ол 2 апта жалғасын тапты. Енді Американың жалпы өзге мемлекет екендігін білеміз, ерекше мемлекет екендігін білеміз. Әлемде ол құқықтық жағынан ғана емес, экономикалық тұрғыдан да, қаржылық тұрғыдан да әлемді көшбасшы мемлекет екендігін білеміз. Осы қырларын бәрін қарап келдік. Енді екінші мәселе, тура сондай бола алатын Қазақстанның да мүмкіндігі бар екендігін, Қазақстанның да болашағы бар екендігіне де көз жүгіртіп қайттық. Біз өзімізді қай салада дамыту керек, біз қандай кемшіліктеріміз бар, осы мәселелерді байқап қайттық. Әрине, бәрі жақсы, бәрі керемет дей берсек те ол да болмайды. Ол елдің де өзінің олқылықтары бар, кемшіліктері бар. Бірақ қандай жеріне біз үлгі алуымыз керекпіз, қандай мәселелерде Қазақстанда ақсау бар, сол мәселелерді көтеру керек, соның бәрін анализдеп, талғап, таңдап келе жатқан жайымыз бар. Енді елге кішкентай болса да бір білім жинап келдік, сол біліміміз пайдалыққа, игілікке асса екен деген сондай мақсатпен келіп отырмыз. Жақсы. Енді өзіңіз білесіз, қазір елде қатты жаңағы белең алып жатқан нәрсе бұл қымбатшылық. Былтыр инфляция 20%-дан астам деді, биыл енді нақты шынайы санға сенетін болсақ, бұл өте екі еселеп қымбаттап кетті десе болады. Тіпті оның өзі қазір алғашында 11 мың деп, 16 мың, 19 мың, 25 мыңға дейін кетіп жатыр. 50-ге лондары қантыңыз былай қымбаттап жатыр, басқа да қымбатшылықтар жетіп жатыр. Үйдің бағасы өзгесі бар. Жалпы қазір біздің нарықта мүлдем түсініксіз жағдайлар орын алуда. Қазақстанда қымбатшылыққа не себеп, кім кінәлі, енді біз қалай өмір сүреміз? Қазақстандағы қымбатшылыққа негізгі себеп үкіметтің тиімсіз жұмысы, оны өткен жылға да айтқанбыз. Биыл да сол өзінің жалғасын тауып алып келе жатыр. Кінәлі кім десе, тағы да сол үкіметке кетеді. Енді үкіметтің беріп отырған есептеріне қарасақ, бізде инфляция тамаша түсіп келе жатыр, бәрі жақсы деген мәселелер айтылады. Бірақ та ол инфляциялық үрдістердің тежелуі негізінен Ресей рублінің құнсыздануымен байланыстырылады. Өйткені Ресейден келетін тауарлар белгілі бір дәрежеде әлдеқайда арзанырақ келе бастады. Соның салдарынан бізде инфляциялық белгілі дәрежеде төмендеулер бар, статистикалық түрде қарайтын болсақ. Ал енді шындап нарыққа анализ жасайтын болсақ, ол бір үкіметтің тамаша бір керемет жұмысының нәтижесінде бізде инфляция түсіп жатыр деп айтуға келмейді әлде де. Сондықтан да инфляциялық үрдістер тежелгені бар, статистикалық тұрғыда қарасақ біраз азайған, бірақ та әлде де екі таңбалы инфляция сақталып келе жатыр. Яғни 10%-дің үстіндегі инфляция бар. Ол әлде де болса азаматтарымыздың төлем қабілеттілігіне кері әсерін тигізіп қалтасынан соққы болып жатқан жағдайы бар. Өйткені халқымыздың табысы жылына 10%-дан артып өсіп жатқан жоқ. Ал инфляция одан жоғары. Бұл енді ресми мәліметтер. Бейресми мәліметтерге егер қарайтын болсақ, шын мәнінде қымбатшылық әлдеқайда жоғары. Әсіресе халық үшін өте маңызды, әлеуметтік маңызы бар тауарлардың қымбатшылығы байқалады. Әрине, бұл еліміздің өмір сүру дәрежесін одан ары төмендетіп жатқан жағдайы бар. Енді бұл инфляцияны тоқтату мүмкін ба? Және сіздіңше үкімет ресми сандарға сүйену арқылы, жаңа айттыңыз ғой, елді алдауға тырысып отыр ма? Иә, бізде статистикалық мәндерде былай айтқан кезде оны сурет қылып сала беруге болады да, әркім өзінің ыңғайына қарап қалай
жақсылық көрсетем десе жақсылық дегендей. Енді қарасақ бізде жалпы ішкі өнімде өсім бар, экономикалық өсім бар. Жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнімде 10 мың доллардың үстіне шыққан. Бұл табысы орташа елдердің қатарындамыз деген сөз, әлемдік стандарттарға қарасақ. Осын негізге алған үкімет бізде бәрі жақсы дегенге келтіргісі келеді. Бірақ бір негізгі мәселе бар. Неге онда халықтың әлеуметтік жағдайы жақсарып жатқан жоқ? Неге бізде экономикалық өсім болып жатса, ол азаматтарымыздың өмір сүру сапасына әсерін тигізіп жатқан жоқ? Міне, осындай нақты сұраққа жауап беріп отырған үкіметті мен көріп отырған жоқ. Сондықтан да бұл жерде негізгі мәселе ол жалпы ішкі өнім өсіп жатыр ма? Демек, халықтың табысы ұлғаю керек. Жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім 10 мың доллардың үстіне шықты ма? Демек, азаматтарымыздың әлеуметтік жағдайы жақсару керек. Ал ондай процесс бізде жоқ. Демек, жалпы ішкі өнімнің астында жасырын тұрған кедейшілік бізде басым. Негізгі ақиқат осы. Өйткені оны біз бірақ қана мәселеден көреміз. Өзіңізбен бірге талай рет сұхбатта талқылаған еңгел заңы бар. Соның өзі әлі көрсетеді. Азаматтарымыз 50%-дан астам шығындарын, отбасы шығындарын азық түлікке жұмсап келе жатыр. Бұл Африка елдеріндегі көрсеткішпен пара-пар. Демек, жағдайымыз жақсы, біз көрші елдермен салыстырған кезде экономикалық әлеуеттілігіміз жақсы деген мәселелерді жалпы ішкі өнімге қатысты айтқанмен, халықтың әлеуметтік жағдайы одан жақсарып жатқан жоқ. Сондықтан да осы мәселеге біз тереңірек үңілу керекпіз. Осы мәселе негізінен үкіметтің алдындағы тұрған ең негізгі күн тәртібіндегі мәселе болу керек деп есептеймін. Кедейшілік қазір 19 миллионнан астам қазақ халқының қанша пайыз шамамен кедей? Кедей халықтың саны біздегі келтірілген мәліметтерде әлі өзгерген жоқ, ол сол 5%-ның шамасында деп келтіріледі. Ал бірақ та шын мәнінде егер қарайтын болсақ, кедей халықтың саны әлдеқайда көп. Ол дүниежүзілік банктің мәліметтерінде 12,5%-ден асады деп келтіріледі Қазақстандағы кедейшілік деңгейі. Енді 12,5%-ды есептей салыңыз халықтың санына шақ. Ол қанша болады? Шамамен 2,5 миллионнан астап жоқ деген кезде. Бұл ең кедей елдердің жаңағы кедей елдің саны. Демек, ол деген сөз азаматтарымыздың кедейшілігі одан ары тереңдеп жатыр дегенді айғақтатады. Соңғы жылдарда, әсіресе осы соңғы 3 жылдықта бізде инфляция өте жоғары болды, ал халықтың табысының өсімі ондай емес. Негізгі мәселе осы. Кейінгі уақыттардағы азаматтарымыздың күнкөрісіне де ол кері әсерін тигізіп жатқан жағдай да осы. Және де ең қызығы тұтынушылық несие артқан. Бұның өзі нені көрсетеді? Азаматтарымыздың, яғни табысын жетпегендігінен тұтынушылық несиені көптеп алуға мәжбүрлі екендігін айғақтайды. Жаңа сіз айтып өткендей, жалпы ішкі өнім өсіп жатса, инвестициялық түсімдер өсіп жататын болса, барлық жақтан өсім болып жатыр, бірақ сол қарапайым халықтың жалақысы, айлығы, жәрдемақысы ретінде қалтасына түспей жатыр. Бұл қандай арифметика? Бұл елде сыбайлас жемқорлықтың тереңдігін айғақтататын арифметика. Бұл елімізде көлеңкелі экономиканың үлесін жоғары екендігін көрсететін нақты көрсеткіш. Сондықтан да бұл жердегі негізгі мәселе кез келген мемлекетте өзі сондай үрдіс болу керек. Жалпы ішкі өнім өсіп жатыр ма? Экономикалық елде өсім бар ма? Демек, оның белгілі бір дәрежеде азаматтарымыздың тұрмыс тіршілігінде өмір сүру сапасына тікелей әсері болу керек. Ал бізде ондай емес. Жалпы ішкі өнім өсімі бар, бірақ та азаматтарымыз емес, халқымыз емес байып жатқан. Ол жекелеген азаматтардың әлеуметтік экономикалық капиталдарының артып жатқанын байқаймыз. Демек, бұл жерде нақты сыбайлас жемқорлық бар. Бұл жерде экономикалық жүйеде әділетсіздіктер бар. Деген айқын көрініс. Бізде енді инвестицияда артып жатыр тағы басқа деп айтамыз. Елімізде инвестициялық ахуал әлде де жақсарған жоқ. Бізде инвестиция жаңа елге тартылып жатқан инвестиция артылып жатыр деген, өсіп жатыр деген ақпаратты тағы да үкімет келтіреді. Бірақ та осы жерде нақты бір мәселе егер қарайтын болсақ, ол инвестиция елге көбейіп жататын болса, тартылып жатса, өндіріс мүмкіндіктері арту керек елде. Елде отандық өндірістің көлемі ұлғаю керек. Ал бізде ондай процесс емес, керісінше үрдістер орын алып жатқанын байқаймыз. Салдарынан инфляция да жоғары, банктердің беретін пайыздары да өте жоғары, ал халқымыздың әлеуметтік жағдайы жақсарар емес. Сондықтан да осы мәселелердің барлығы жүйелі түрде болу керек. Жақсы, енді тағы бір тұтас қоғамды жаңағы бір түрбелең қылған нәрсе бар, әлі реттелмей тұр, білесіздер мынау 450 теңгенің ар жақ бер жағында тұрған теңгенің құны долларға шаққандағы өткен апта 480-ге дейін барып қалды.
қазір 478 деп тұр ресми, бірақ енді шынайы обменный жаңағы айырбастау пункттерінде ол әлдеқайда қымбат екенін бәріміз көріп отырмыз. Енді қараңыз, бір таңғаларлық нәрсе бар. Қыркүйек айының қорытындысы бойынша әлемде мұнай бағасының бір баррелі 90-95 доллардың көлемінде сатылған. Ал біз мұнайлық держава болып отырсақ та біздің теңге 3,4 пайызға ресми түрдегісі бұл құлдырап кеткен. Біз мұнай сата алмай қалдық па? Не болып жатыр? Түсінбейтін. Тағы да бұл қандай арифметика? Қазіргі уақытта әлемде өте үлкен түсініксіз, түсінбестік жағдай бар жалпы. Оның белгілі бір дәрежеде мұнай бағасына да әсерін, ықпалын тигізіп жатқанын байқаймыз. Соңғы уақыттарда мынау картел дейміз, ОПЕК плюс елдері өздері де ұмтылып жатыр мұнай бағасын ұлғайтуға, әлемдегі өндіріс, мұнай өндіру көлемін қысқартып дегендей. Ол мақсаттарына жетіп жатқанын байқаймыз белгілі бір дәрежеде. Бірақ әлемде қазір ресессия болып кетуі деген қауіптер бар. Бүкіл оны қаржыгерлер қазір айтып жатыр. Америкада да қор биржасында қазір бағалардың түсуі орын алып жатыр. Бұның салдары үлкен болып кетуі мүмкін деген тағы болжамдар бар. Оның негізгі түпкі себептері алдындағы жылдарда орын алған ковидтің салдары бар. Сол кезде тауар өндірісі біраз тұрып қалды, кейін қызмет көрсету саласы мүлдем тұрып қалды. Қызмет көрсету саласы қазіргі уақытқа дейін әлі толық ковидқа дейінгі уақытқа әлі келмегені бар, оңалмағаны бар. Осындай факторлар бар. Жаңағы жалпы әлемдік экономикалық заңдылықтарға кері қарай жұмыс жасап жатқан. Бірақ та оның барлығы мен жалпы бізде әлемде дағдарыс болып кетті деген сөз емес. Әлде де болу болмау туралы сұрақтар көп. Бірақ та бір мәселе бар. Орталық банктер қазір әлі күнге дейін базалық пайыздық мөлшерлемелерін жоғары пайыз дәрежесінде ұстап отыр. Ол сақталуда да. Бізде енді елімізде қарайтын болсақ, ол базалық пайыздық мөлшерлемені қазіргі уақытта түсіреміз деп жатыр. Кешін сұрап, бұл тақырыпқа қазір келеміз. Жалпына теңгенің жаңа құнсызданып кетуіне байланысты айтып жүрсеңіз. Теңгенің құнсыздануына әсер еткен негізгі факторларға тоқталатын болсақ, бұл енді ресей рублінің құнсыздануы қатты. Осы негізгі фактор ретінде әсерін тигізіп отыр. Одан кейін осы соңғы жылда төлем балансында бізде дефицит орын алып отыр, тапшылық орын алып отыр. Ол дегеніміз не? Ол импорт пен экспорттың арасындағы айырма. Яғни мемлекет биылғы жылы сатып отырғанынан сатып алып отырғаны артып кеткен көлемі. Бұл жағдайда белгілі бір көк қағазға деген сұраныс пайда болып, соның салдары үлкен жаңағы қысымға алып келеді, теңгеге деген қысымға алып келеді. Қазіргі жағдайлардағы осы теңгенің құнсыздануына ықпал етіп жатқан жағдай факторлар осы деп, негізгі факторлар осы деп айтуға негіз бар. Біз теңгеміз енді рубльге қарамайды, бағынышты болмайды деп аттандағаны қайда шегінділер? Негізінде иә, сондай мәселені айтады. Бұрынғы қараған кезде кішкене тәуелсіздік саясат жүргізуге тырысып жатқанын байқаймыз, бірақ бәрібір де біз рубльге тәуелді екеніміз көрінеді. Өйткені әлі күнге дейін Қазақстанның жаңағы негізгі тауар сатып алушы елі әлі күнге дейін ресей болып отыр. Осы тұрғыдан келген кезде бәрібір біз тәуелді болып отырғанымыздың айғағы. Енді келер жылдарда Қытай орын басуы мүмкін деген мәселелер бар. Бірақ сонда да жаңа Қытай мен арада Ресей мен арадағы тауар айналымы ұлғаймаса кеміп жатқан жоқ. Міне осы факторлар белгілі бір дәрежеде егер де біз рубль қатты құнсызданып жатқан кезде теңгемізді құнды ұстап алатын болсақ, онда Ресей тауарларының қатты бәсекеге қабілетті болып орын алып, біздегі зауыттардың, фабрикалардың жабылып қалуына алып келуі мүмкін. Сондықтан да белгілі бір дәрежеде біз қаласақ та қаламасақ та сол рубльге байланысты жаңа саясат жүргізуге тура келеді. Бірақ та бұл нені айғақтатады? Алдағы уақытта Қазақстан өзінің негізгі ұлттық отандық өнімдерін қорғау керек екендігін көрсетеді. Ол жаңағы кедендік одақ, Евразиялық экономикалық одақта өз мүддесін, экономикалық қауіпсіздігін қорғай алу қажет дегенді көрсетеді. Өйткені бүгінгі дейінгі уақытта қарайтын болсақ, біз ешқандай қорғай алмай отырмыз. Осының салдарынан біз үлкен қатты жеңіліс тауып отырмыз. Өткенде президент те айтып қалды, протекционистік саясатты қазір әлемнің барлық мемлекеттері жүргізе бастады. Бізде осыны жүргізуіміз керек біз деген мәселе енді айтыла бастады. Бұл осыдан 3-4 жыл бұрын нақты механизмді жүйелі түрде жасалынатын әрекеттер деп мен өзім білемін. Бірінші кезекте Қазақстанның тауарларының стандарттарын күшейтіп, өзіміздің ішкі нарықты қорғауды әлдеқашан бастауымыз керек деп есептеймін.
Жақсы, түсінікті. Енді бұл мынадай дүние ғой, қазіргі долларға шаққандағы теңгенің бағамы қанша болуы керек шын өмірде? Сіз білесіз осындай нәрсе бар, өйткені біз ұлттық банктарда қаражат жұмсап жатыр ма, теңгені ұстап тұру үшін долларлар жағып жатыр ма деген қорқыныш бар. Иә, бұл жерде интервенция деп айтамыз ғой, ұлттық валюта нарығына араласуы ұлттық банктің. Ұлттық банктің есептеріне қарайтын болсақ, ешқандай интервенция жоқ деп айтылады. Шынында да интервенция бойынша статистикалық мәндерге қарайтын болсақ, жасалынып жатқан жоқ екенін көреміз. Бірақ та бұл жердегі негізгі мәселе бар, ол ұлттық қор аударымдары, трансферттер. Біз соңғы жылдықта 4-6 триллион теңгеден аударып келе жатырмыз. Ол аударымның барлығы елімізге доллармен келеді, және де оның біраз бөлігі қор биржасы арқылы өтеді. Оған елде теңге сатып алынады. Әрине, ол теңгені сатып алып жатқанда теңгеге деген сұранысты арттырып, теңгенің құнын арттыратыны анық. Бұл енді интервенция былай айтқан кезде. Бірақ та оның атын интервенция деп айтпайды да. Мысалы, осындай нақты мәселені біз көріп отырмыз. Егер де мынау келер жылдардан бастап біз трансферттерді ұлттық қордан қысқарту президент тарапынан табысталып отыр. Егер де бұл жүзеге асатын болса, онда теңгемізге күш беріп тұрған осы бір фактор одан айырыламыз, онда ертең теңгеміз одан ары қатты құнсыздануы мүмкін деген болжамдар жасауға болады. Жақсы. Жаңа өзіңіз сөз басында бастаған ұлттық банктағы базалық ставканың мөлшері. Осыған байланысты не енді өткенде осы базалық ставка төмендетілу керек дегендей сөздер айтылған кезде халық қатты қуанды, қарапайым халық. Біздің елдің күткені ой қандай тамаша, базалық ставка төмендейтін болса кредиттің пайызы төмендейді, ипотеканың пайызы төмендейді, тұтынушы кредит төмендейді, жаңағы басқа да мынау рассрочка басқа дейміз, оның астында да бәрі пайыз бар ғой, соның бәрі төмендейді деп ел халық қуанған еді. Базалық ставканың мөлшері қазіргі мөлшерін және қаншаға түсуі мүмкін екенін түскен кезде біз секілді қарапайым азаматтардың өмірінде не өзгеретінін айтыңызшы. Ұлттық банктің инфляциялық таргеттеу дейтін саясаты бар, жүргізіп отырған. Ол бірінші кезекте сол инфляцияны мақсатты межеде арнаулы дәліздің ішінде төмендету. Осы жақын 2-3 жылдың ішінде кемі 5%-дық дәрежеде инфляцияға түсіру жоспарланған. Егер де осы саясат өте жақсы орындалатын болса, онда базалық пайыздық мөлшерлеме де шамамен 7%-ға дейін төмендеуі керек. Төмендетуге болады деген сөз. Егер ондай дәрежеге түсетін болса, онда елде бүкіл несиелердің пайыздарының бәрі түсіп, жаңағы ипотекалық несиелер қазір 20%-ның үстінде емес, ол 10%-ға дейін төмендетіледі деп айтуға негіз бар. Бизнес үшін арналған ұзақ мерзімді несиелер де пайыздары төмендеу керек деген мәселе. Негізгі керек саясат осы. Бірақ та бұл саясатқа біз жетпей келе жатырмыз. Соңғы жылдарда ол карусель сияқты айналып, қайта айналып, қайта айналып, жаңа ұлттық банктің жаңағы инфляциялық таргеттеу саясаты 5 жылда қайта жаңарып, қайтадан сол межеге түсіреміз деген мақсатқа келіп жатқанын байқаймыз. Сондықтан бұл жердегі негізгі мәселе, негізгі ой осы. Бірақ та бұл саясаттың орындалмай келе жатқанын атап өту керек. Одан кейін енді қазір жаңадан ұлттық банктің төрағасы тағайындалды. Ол да бірден айтып отыр, мен осы базалық пайыздық мөлшерлемені қолға алып, оны төмендетемін деген сияқты. Бірақ 0,25 пунктіге төмендетті. Ендігі қаралым осы 6 қазан қазанда болады, өтеді. Тағы да төмендету мүмкін. Сәл-сәл, бірақ та бұл әлде де болса несие пайыздарының төмендеуіне әсерін тигізіп жатқан жоқ. Әсіресе ұзақ мерзімді несиелер, ипотекалық несиелер, жаңағы бизнеске берілетін ұзақ мерзімді несиелердің пайыздары әлі де сақталып тұр. Сондықтан да ол бірден әсерін тигізбейді, ол мақсатты түрде ақырын-ақырын түсіретін болса, келесі жылда несие пайыздары кішкене сәл-сәл төмендеуі мүмкін. Бірақ та ұлттық банк қазір бірден төмен қатты төмендете алмайтындығын атап өткім келеді, өйткені Американың өзінде де негізгі доллардың кілтті пайыздық мөлшерлемесі осы базалық пайыздық мөлшерлемесі. Оны осы шекте қалдырамыз деген ой болған, бірақ та қараша айында қайтадан өсіру мүмкін деген болжамдар бар. Міне осы жерде бір үлкен мәселе туындайды. Демек доллардың құны тағы да артатын болады. Қараша айында егер Қазақстан керісінше базалық пайыздық мөлшерін түсіре беретін болса, онда теңгеміз қатты әсіреп қалуы мүмкін. Осы жерде негізгі мәселе туындайды. Демек
теңгемізді әлсіретіп алмау үшін жаңадан келген ұлттық банктың басшысы да базалық пайыздық мөлшерлемені қатты түсіруге әрекет жасамай қалуы да мүмкін деген сөз. Жақсы. Енді тағы бір маңызды сауал. Ол мынау Қазақстан нарығына 3 шетелдік банк кіреді деген сөз, білесіз, қыркүйекте айтылған мәселе. Тағы да ел болып қуанып жатырмыз. Мә, шетелден 3 банк кірсе бәсекелестік болады. Мынау біздің елдегі халықты теспей сорып отырған, ынсапсыз, тоймайтын, пайызбен халықты алдай беретін, арбай беретін, қанай беретін тойымсыз 21 Қазақстан банк бар ғой, өзіңіз білесіз, қателеспесем. Соларға конкуренция болып шетелдік 3 банк келсе, несие төмендеп, сіз барып келген Америкадағыдай қиын несиемен көлік алып, мына жақтан үй алып, бір жарылқап, шіркін ай, тамаша кезеңге өтеміз ғой деген үміт болды халықта. Үмітіміз ақтала ма 3 банк келсе? Дәл қазіргі жағдайда ақталмайды, өкінішке қарай. Неге? Өйткені ол 3 банктың келуінің өзінде ынта жоқ. Келсе баяғыда келіп алмай ма деген сұрақты. Әлемдегі мықты-мықты банктер, мысалға Deutsche Bank деп айтайықшы, көп айтылады ғой, сол банк келсе деген. Ол мысалға өзінің келуге ынтасы жоқ. Неге? Өйткені елдегі қойылып отырған ойын ережелері ұлттық банктің қазіргі базалық пайыздық мөлшерлемесі өте жоғары. Ондай өзінің елінде 5-4 пайызбен несие беріп жүрген ол банк мұнда келіп теңгені 16,5 пайызбен алып халыққа 20 пайызбен беруге ешқандай құлқыны жоқ деп айтуға негіз бар. Иә, жарайды, біз президент тапсырды деп әйтеуір бір банктерді тауып шақыруымыз мүмкін. Бірақ та бұл жерде тағы да несие пайыздар қатты түсіп кетпейді, өйткені олар осында келгеннен кейін теңгені бірінші ұлттық банктен өте жоғары пайызбен алуға мәжбүрді. Әрине, олар біздің қазіргі беріп отырған банктердің пайызындай 44 пайыздан жоғары қып, 50 пайыздан асырып тұтынушылық несиелер бермеуі мүмкін. Ол әлдеқайда арзанырақ беруі мүмкін, бірақ бәрібір де ол жоғары пайыздар болатындығы сөзсіз. Осындай ғана, кішкене ғана пайыздардың төмендеуі орын алуы мүмкін осындай мәселеде. Бірақ та бәрібір несие пайыздардың жоғары болатындығын атап өткім келеді. Осы жерде тағы бір маңызды мәселе, шетелден банктердің келгендігі өте маңызды. Егер де шетелден банктер келетін болса, әсіресе ірі корпоративтік мәдениеті бар банктер келетін болса, ол өз жағынан өзіндік мәдениетін алып келеді. Ол осы жердегі еңбек нарығындағы мықты кадрларға таласатын болады. Біздің жаңағы мықты кадрларды тарту үшін жоғары ақша жалақы тағайындай бастайды. Біздің банктерде өздерінің кадрларын сақтап қалу үшін күш салатын болады. Осы жерінен белгілі бір дәрежеде бәсекелестік туындайды. Корпоративтік мәдениет деген ол өздерінің жұмысшыларына еңбек күшіне деген дұрыс қарым қатынасты көбінесе көрсетеді. Ал ондай қарым қатынаспен бәсеке қабілеттілікке түсетін банктер келіп жатса, ол әрине жақсы. Осы жағынан белгілі бір дәрежеде оңды әсерін тигізеді деп айтуға негіз бар. Бірақ та алдағы жақын келешекте пайыздар төмендеп кетеді деп айту әрі ерте. Жақсы. Енді бір мынау министрлердің жаңағы мың қаптамамен орап арбалап енгізіп жатқан бір нәрсесі бар, ол мынау жанар жағармайға акциздің өсетіні жанар жағармай, өзіңіз білесіз, акциз қымбаттайын деп жатыр. Тіпті анау көлік салығын алып тастап, орнына сол ақшаны акциздің ішіне салады екен, бензин бағасының ішіне кіреді екен дегендей сөздер айтылып жатыр. Осы тұрғыда бензин қымбаттап кетеді ғой деп халық шулады. Білеміз ғой, біз өмірі қымбаттап кетеді. Мынау сәлярлер дистоблемалары егіндік басталғанда, сосын сол егіндіктің шабындық кезеңінде қымбаттап кетеді, түсінбейтін болдық не болғанын. Сөйтсек министрлік мына жақта айтып жатыр екен, жоқ, ештеңе қымбаттамайды, бізде жаңағы мынау жанар жағармайдың, бензиннің, дистоплеваның ең жоғары шек бағасы бар, ода тұрған ештеңе жоқ, қорықпаңыздар деп өздерінше сендіруге тырысып жатыр екен. Бірақ мен бұған сене алмай отырмын. Сіз сенесіз бе? Өте қатты үлкен күмәнмен қараймын. Негізінде ол белгілі бір дәрежеде әрине тауардың бағасына әсер тигізетіні сөзсіз. Бірақ өзім экономист ретінде жалпы естіліп тұр ма дауысым? Иә, бұл жерде негізгі мәселені айтқым келеді. Акциз салығын негізі өсірген дұрыс, негізі дұрыс. Неге десеңіз, ол әлемдік стандарттарға сәйкес болу керек. Көптеген шетелдерде, дамыған елдерде акциз салығы өте жоғары салынады.
әсіресе сол халықтың денсаулығына кері зиян келтіретін компанияларға. Менің ойымша осы салада көбірек бізде пайыздардың жоғары болғаны дұрыс деп есептеймін. Ал енді екінші мәселе бар, я ол сол тауарлардың бағасының өсуіне алып келеді ғой деген. Дамыған мемлекеттердің бәріне қарасақ, шынында да бензин болсын, басқасы болсын әлдеқайда қымбат екенін көреміз. Сондықтан да осы жерде Оларда екінші мәселе табыс та туындайды. Я жоғары дейді. халық қаншалықты төлем қабілетті, халық қаншалықты дайын осы қымбатшылыққа. Одан бөлек біз көріп отырмыз, жалпы жанар жағармай бағасы да, газдың да бағасы, электр тарифтерінің бағасы бәрі бүкіл тарифтер ертең өсіп жатқандығы. Ертең осы міне күн суытады, ертең азаматтарымыз үйін жылыту үшін төлейтін тағы ақшалары тағы өсетіндігін көріп отырмыз. Бұның барлығы әрине азаматтарымыздың одан ары кедейленуіне, қиын жағдайға тап болуына, төлем қабілеттіліктерінің нашарлануына алып келеді. Сондықтан да бұл жерде негізгі мәселе халықтың табысын өсіру деген үлкен мәселе алдыға тартылады. Әрине, мәселе мынандай да, экономикалық өсім болып жатса, халықтың табысы өсу керек қой. Ал енді бізде экономикалық өсім бар деп айтып жатсақ, онда неге халықтың табысы өспей жатыр? Не осы мәселені үкімет бізге кішкене ойланып отырып шешу керек сияқты. Егер де ол осы экономиканың заңдылығы орындалмай жатса, демек өте көп бюрократиялық басқа да жаңағы сыбайластық кедергілердің көп екендігін мойындау керек. Солармен ашық күрескен кезде ғана бізде тікелей екеуінің арасында байланыс пайда болады. Міне осы мәселе өте маңызды деп атап өткім келеді. Жақсы. Тағы бір қымбатшылық деп қорқып отырған нәрсеміз ол мынау министрліктер айтып отырған НДС-тің өсуі. Қазір 12%, анау енді халыққа түсінікті болсын, мынау жаңағы неден қарапайым енді жарнама болмасын. Азық түлік сататын гипермаркеттен шыққан кезде чегіңіз шығады, чектің астында НДС деп алған сумаңызға қосымша ақша кетеді. Дұрыс Дұрыс. қой. Енді ол сол суманың 12% болса, енді ол 16%ға өсейін деп отыр, яки 4%-ға қымбаттап кетейін деп отыр. Бұл тағы да халықтың қалтасына қосымша жүк деп ойлаймын. Бұны төлеуге халықтың қаншалықты жағдайы жетеді, және де бұл халықтың ары қарай кедейленуіне қаншалықты әсер етуі мүмкін, мұндай шешімді министрлік неменеге қабылдап отыр? Шешім біраз болған, негізінде ұсыныс бар. Осы ұлттық экономика министрлігі қайта қайта арасына уақыт салып осы салықты көтеру керекпіз деген мәселені қозғап тұрады. Бірақ та бір мәселе бар, ол қосылған құн салығын көтеру шынайы төлемшілері қосылған құн салығын төлейтін ол компаниялардан бұрын ол халық түптеп келген кезде ең соңында халық төлейді ол салықты. Сондықтан да ол кәдімгідей халықтың қалтасына тағы да қол сұғудан басқа ештеңе емес. Менің ойымша осы салықты қазіргі уақытта салықтарды көтеру емес, қайта керісінше мемлекеттік шығындарды оптимизациялауға баса назар аудару керек. Қандай мемлекеттік шығындар өте тиімсіз дәрежеде қолданылып жатыр, жұмсалынып жатыр. Мен осыған көп қаражат көңіл бөліну керек деп есептеймін. Одан кейін тағы да бір мемлекеттік сатып алулар бар. Мынау самұрық қазынаның төңірегіндегі мемлекеттік сатып алуларда өте үлкен дәрежеде артық шығындардың болып жатқандығы айқын. Не осы мәселелерге көңіл бөлу керекпіз. Көлеңкелі экономика деп айтып жатамыз. Көлеңкелі экономиканың үлесі статистика бойынша тағы да азайып келе жатыр бізде, елімізде. Ал бірақ та шын мәнінде егер нақты қарайтын болсақ, азайып жатыр деп айтуға қиын келтіру. Қайта керісінше, бізде сыбайлас жемқорлық та артқан, Transparency Agency-дің жаңағы рейтингінде Қазақстанның рейтингі керісінше өте түсіп бара жатқандығын ғана көреміз көп жағдайда. Иә, бір жылдарда кішкене жақсарып қалғандай болды, бірақ бәрібір сол 100-ші мемлекеттердің қатарында тұрамыз. Сондықтан да осы мәселелердің бәрі әрине негізгі экономикалық дамудың тежегіш күштері болып тұр деп айтуға негіз бар. Сондықтан одан бөлек жаңа қосылған құн салығын сіз айтып отырсыз, одан бөлек корпоратив табыс салығын да өсіреміз дегендер бар. Оны қазір 20%-дан 30%-ға өсіреміз деп отыр. Ол да түптеп келген кезде тағы да компаниялар үшін үлкен ертең тағы салмақ болайын деп тұр. Оның негізінде бізде іскерлік орта әлде де белсенді болып қалыптасып үлгерген жоқ. Осы тұста әрине біз тағы да өзіміздің экономикалық дамуымыз тежейін деп отырмыз осы салықтар арқылы. Сондықтан да осы жердегі негізгі мәселе менің ойымша біз салықтарға қатты көңіл бөлгеннен бұрын бірінші экономиканың нақты секторын дамытуға және де азаматтарымыздың әл ауқатын арттыруға көңіл бөліп алайық.
Сосын осы мәселені бірте-бірте реттейміз деп есептеймін. Корпоратив салық Иә. дедіңіз ғой жаңа, иә, ресми. Корпоратив табыс салығы 30% болады деп айтып жатыр. Енді жаңағы НДС дейміз, қосымша құн салығы қарапайым азаматтарға тікелей қатысты, ол біздің елден төлейтініміз. Алған сумманың үстінен бұрын 12% төлесе, енді 16% болуы мүмкін. Енді талқылануда. А корпоративті салықты елге түсіндіре кетсін. Корпоративті табыс салығы бұл кәсіпкерлер үшін төленеді. Негізінде біздің шағын және орта бизнес көбінесе жеңілдетілген декларациямен отырар, 3% төлейді. Онда НДС-тің жаңағы шегі бар, жоғарғы шегі. Жылдық айналымы әрбір компанияның 70 миллион шамасында болса, онда жаңағы 3% төлеп қала береді. Егер де одан асып кететін болса айналымы, онда олар міндетті түрде жаңағы қосымша құн салығын да төлейді, корпоратив табыс салығын да төлейді, сөйтіп мемлекеттің алдындағы төлемдері артып. Қазіргі күннің өзінде 12% қосылған құн салығы, сосын жаңағы 20% корпоратив табыс салығы, жоқ дегенде 32%, одан бөлек әлеуметтік салықтар бар, басқасы бар. Бірақ енді осы жердегі егер де жаңағы 30% корпоратив табыс салық болса, қосылған құн салығы 16% болса, бұл кәдімгідей үлкен салмақ болайын деп тұр. Яғни негізгі іскерлік ортаға да бизнес үшін де. Ал оған бизнес қаншалықты дайын? Қазірдің өзінде көлеңкеде жүргендер көп, әлі көлеңкеден жарыққа шықпай, экономика ашық есептілік жүргізбей жатқан компаниялар өте көп. Ал одан ары бұл көлеңкелі экономиканың үлесін арттырып жіберуге алып келмей ма деген сұраққа келеді. Сондықтан да осы жерде жаңағы Лафердің заңдылығы келеді. Оған сәйкес мемлекет ойлайды осы жерде, біз салықты көбейтсек, мемлекет түсімдерді арттырамыз, сөйтіп соң бюджеттің тапшылығын сол арқылы жабамыз деп ойлайды. Бірақ та асықпау керек. Салықты көбейту арқылы қайта керісінше көптеген салық төлеушілер көлеңкеге кетіп қалуы мүмкін деген қауіпті біз бірінші қарастырып алу керекпіз. Осы мәселе қаншалықты анализ жасалынды, қаншалықты осының экономикалық есептемелері дұрыс, не соған біз көңіл бөлу керекпіз деп ойлаймын. Әрине мен ойлап тұрмын, қазір біздің шенділердің бұл қадамы не үшін жасалынып жатқанын. Себебі ұлттық қордан ақшаны аударуды тоқтатыңдар деп жатыр ғой негізгі тапсырма. Енді қайдан ақшаларын білмейді, онда салықты көбейтеміз деген оңай шешімге беттерін бұра салайын деп тұр да. Ал бірақ негізгі экономикадағы айналымда жүрген ақшаны барынша оданша жарыққа шығарайық, барынша цифрландырайық, ақшаның цифрлық іздерін көрейік, қай жерде ақша желініп жатыр, қай жерде ақша шетелге кетіп жатыр, осы мәселелерді біз реттейік, сосын барып шетелден келіп кеткен ақшаларды қайтарайық және оны дұрыс экономикалық дамуға қарай бұрайық. Осы мәселелер егер реттелетін болса, көп мәселелер онсыз да шешілетін еді. Бірақ та бұл мәселелерді шешудің орнына оп оңай мәселе жаңағы салықты көтере салайық, сонымен шешеміз деген ол мәселені көріп отырмыз. Жақсы, енді дәл қазір елдің экономикасында болып жатқан ең басты мәселелер, халық талап етіп отырған ең басты тақырыптардың бәрін талдадық деп ойлаймын. Дұрыс қой. Енді бір қысқа түйін жасай кетсеңіз, өзіңіз айттыңыз, сұхбат алдында мынау 24-ші жылдың 1-ші қаңтарынан бастап елдегі ең төменгі жалақы 85 мың теңгеге көтеріледі деген мәселеге қатысты өз ойыңыз. 85 мың теңге ол төмен әлде де. Соңғы 3 ретте де президенттің нұсқауымен ғана көтеріліп келе жатқанын байқаймыз. Бұған тиісті профильдік министрліктен ешқандай ұсыныстың болмай жатқандығы бұл үкіметке қатты сын. Сондықтан да менің ойымша бұл нақты есептеулерді қажет етеді. Қазіргі уақытта ең төменгі жалақыны есептеудің әдістері бар. Мен өзім осы Америкада қарап, ол жақтағы ең төменгі жалақыны есептеп көрдім. Сағатына $15 төлейді. Айына егер қарайтын болсақ, жоқ деген кезде $2400-ға шығады. $2400 қазіргі күнмен қарайтын болсақ, $1,150,000 теңгеден асатын қаражат. Ең төменгі жалақы Америкада кәрісі ондай. Демек тура сондай жалақыны Қазақстанда жасасын десек, біз әділетсіздік болады негізінде. Өйткені Америкада еңбек өнімділігі өте жоғары. Ол жақта мысалға жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім деп айтамыз, ол $70,000-дан асады. Бізде $10,000-дан асады. Яғни 7 есе жоғары еңбек өнімділігі. Онда әділетті болсын, жаңағы $2400 жетіге бөле салайық та. Солай есептеп көрейікші. Онда жаңағы адам басына есептегенде бүгінгі курспен 165 мың теңгеге шығады екен. Яғни келер жылдан болайын деп отырған 85 мың теңге емес. Демек әділетті тұрғыда Америкадан 7 есе төмен жасаған күннің өзінде 165 мың теңге болу керек. Біз осыған ең болмаса жетіп алу керекпіз да.
ең төменгі жалақының деңгейін. Одан бөлек әрине тағы да жаңағы медиандық жалақы арқылы есептеу бар. Сосын орташа табыстың үштен бір бөлігін ала салуға да болады. Қазіргі уақытта орташа табыс елімізде 364 мың теңге болып, 365 мың теңге болып деп айтылып ақпарат бар. Осыны 3-ке бөле салу керек та, осының үштен бір бөлігі қазір 121 мың теңге болады. Демек ең болмаса осы сомаға, осы көрсеткішке жеткізсек, бұның өзі дұрыс болатын еді деп есептеймін өз басым. Еліміздегі ең төменгі жалақының көлемінің нақты бейнесі. Жақсы. Мақсат мырза, сізге уақыт тапқаныңызға рахмет.